Қалада қауіпті спорт түрлерінен жарыс өтті. Конституция күніне орай өткен шараға тек кәсіби спортшылар ғана емес, әуесқойлар да қатысты. Бірақ бұл спорт түрлерінің қауіпті болғанына қарамастан, Максим Горький атындағы орталық мәдениет және демалыс саябағына келген халықтың қарасы көп болды. Қауіпті спорт түрлерінен жарыс осымен екінші жыл қатарынан ұйымдастырылып, ролик пен самокат спорт түрлерін меңгерген алматылықтар өз өнерлерін ортаға салды. Кез келген адам қатыса алады, кез келген жас категориясында, яғни әр спорт түрінен жас категориясы қарастырылған, өзінің регламенттері бар. Қазақстаннан ғана емес, жалпы осы тұмыды мемлекеттерінен, яғни Өзбекстаннан да бар, Қырғызстаннан да бар, соны Ресейден де келіп жатқан спортшылар бар бұл жерде, ең қызығы. Және Қазақстанның да түкір-түкірінен қатысушылар келіп жатыр. Экстрим толқын атты жарыста попинг, хип-хоп, брейк-дэнс және вакинг би түрлерінен де мықтылар анықталды. Бұдан бөлек саябаққа демалушыларда доп ойындарының әр түрінен бәсекеге түсіп, түрлі сыйлықтарға ие болды. Спорттық Алматы бағдарламасы аясында өткен шараның жалпы жүлде қоры 1 миллион 800 мың теңге. Былтыр алғаш рет жарыс ұйымдастырушылар 300-ден астам адам қатысса, биыл олардың саны 1000-ға жуықтады. Қалалық спорт және дене шынықтыру басқармасының ұйытқы болуымен өткен жарыс дәстүрге айналмақ.